264 есептің үшінші себіндегі 396, 456 және 504 сандарын біз көбеткіштерге жіктейік. Енді көбеткіштерге жіктеген кезде бізде 396-дан бастайық. Бізде 396 жұп саны екенін көріп отырмыз. Жұп сан болатын болса, ең кіші бізде бөлетін санымыз 2-ге. 396-ны 2-ге бөлсек 198 болады. Ал 198 дің бізде тағы да жұп саны екенін көріп отырмыз. Сондықтан оны тағы да 2-ге бөлеміз. 198-де 2-ге бөлетін болсақ, бізде 99 деген мәнді аламыз. Ал енді 99 саны бұл жерді тақсан. Және бұл ең кіші бөлінедің саны 3 екенін білеміз. 99-ді 3-ке бөлік өйіп болады, сонда 99-ді 3-ке бөлсек, 33 деген мәнді аламыз. 33-ді да 3-ке бөлеміз, сонда 33 бөлінген 3 бізде 11-ді береді. 11 саны бізде жай сан болғандықтан, 11-ді теқ қына 11-ге бөле аламыз. Сонда 11-ді 11-ге бөлсек, бізде 1 деген мәнді алдық. Мінекей жай көбейткіштер мұнда оң жағында тұр. Сонда 396 санын жай көбейткіштері мінекей 2 көбейтілген 2 көбейтілген 3 көбейтілген 3 көбейтілген 11. Енді 456-ны шығарайық. 456. Бізде тағыда да жұп сан, сондықтан 2-ге бөлеміз. 456-ны 2-ге бөлсек, 228 деген мәнді 228 тағы да жұпсан, сондықтан оны 2-ге бөлеміз. 228-ді 2-ге бөлсек, 114 болады. 114-ді 2-ге бөлсек, бізде 57 болады. Ал енді 57 санын біз тек қана 3 ке бөле аламыз ең кішісі. 3 ке бөлетін болсақ бізде 19 деген мәнді аламыз. 19 саны бізде жай сан, сондықтан 19-ды тек қана 19-ға бөле аламыз. 19-ды 19-ға бөлсек 1 болады. Енді 504-ті жазайық бес жүз төрт саны болғандықтан оны екіге бөлеміз сонда 252 деген мәнді аламыз 252 ні тағы да екіге бөлеміз сонда 126 болады 126-ны да да екіге бөлеміз сонда 63 деген мәнді аламыз 63-ті 3 үшке бөлеміз сонда 21 бір болады 21 бірді тағы да үшке бөлеміз жеті болады 7 жетіге бөлеміз бір болады мінекей тағы да жай көбейткіштерін таптық сонда 504 дегеніміз екі көбейтілген екі көбейтілген екі көбейтілген үш көбейтілген үш көбейтілген жеті болады осылайша жай сандарын жазып кете беруге болады 267 жүз есепте бізде велосипедші 33 км километр жол жүрген екен енді бізге оның жылдамдығы мен уақытын табуымыз керек және оның жылдамдығы мен уақыты жай сандар болатын болса табыңдар дейді енді жылдамдық пен уақыттың жай сан екені белгілі ал жай сан болатын болса бізде Ал мен 33-ті жай көп ешкіштерге жектек көрейік. 33-ті аламыз. Сонымен алғашқы бөлетін санымыз 3 болады. 3-ті бөлетін болсақ бізде 11 болады. 11 дегенімізде жай сан, сонықтан 11-ді 11-ге бөлсек 1 болады. Яғни, бізде 33 дегеніміз 33 тең болады 3 көп 11-ге. Яғни, 3-ті 11-ге көп болсақ бізде 33 шығады. Және бұл жерде 3 саны да 11 саны да жай сандар. Сонықтан, бізде 3 сан мен он бір саны жай сан болғандықтан бұл жердегі жылдамдығы оның он болады яғни біздегі велосипедінің жылдамдығы велосипедшінің жылдамдығы в тең болады он бірге ал оның уақыты бізде т тең болады үшке яғни үш сағат он бір километр сағатына біз білеміз sтің тең болатыны в көбейтілген т ға соны он бірді алып келіп қоятын болсақ он бір көбейтілген т дегеніміз үш сағат қоямыз сонда 33 километр қайтадан шығады яғни біздегі яғни бізде жылдамдық 11 километр сағатына тең ал уақыт болатын болса 3 сағатқа тең